Достар, видео басталмай тұрып сендерге Добрый Феликс деген каналды ұсынамын, достар. Скоро өте топовый видеолар шығатын болады, соларды пропускать етпеу үшін подписка деген нәрсені ұмытпайық, достар. Ал енді айтқым келген, шапка мен аван өзі жасады, достар, авторский, өте топовый. Ал енді видеоға көшейік. Бәріңе сәлем, достар, сіздермен Ненерс. Я, достар, Bedwars ойнайтын боламыз. Ойнайтын боламыз дегенде уже ойнап жатырмыз. 16-да 1 деген режиммен. Қазір мен светло-серый деген цветке баратын боламын. 16 кирпич жинап алып, шерсть алайық. Так, уже жиналып қалды, жиналды, достар. Көрмей тұрып, көрмей тұрғанда тезірек барып үлгерейік. Мынау АФК ма, түсінбедім. Так. Так, ух, блин. Блин, достар, өте аз қалды өлуге. Міне, достар, келдік. И мына шынымен де АФК екен, сол үшін изично жеңіп кеттік бірінші киллді төсекпен бірге. И қайттан шерсть алайық та ана цветке барайық. Розовый вроде цвет. Так. Алдық та тезірек застройка жасайық. Міне, достар, біз жеттік. И сындырайық та, ана үлгермей қалды мына цвет. И өте эпично өлтірдім, сол үшін замедленныйға қоятын шығармын. Так, бізде өте көп кирпич жиналды, достар. Сол үшін доска алып, өз төсегімізді застраивать етейік уже, ускоренныйда. Так, достар, бізге екі ақ блок жетпей. А, достар, біреу кіріп кетті біздің островқа. И құлаттым деп ойламасыңдар, достар. Мына читер екен. Блин, мына читер екен, мына құламай жатыр. Мен құлатайын деді. Чуть. И давай, давай, давай. Блин, мына құламайды, достар. Итерілмейді вообще. Блин, мынау сындырмаса болды мен төсегімді. Давай, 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 құла, құла. Қайтадан құламады, достар. Так, давай. А, болды, өліп қалды, достар. Өзі өліп қалды. Бірақ маған килл берілді. Так. Міне, достар, біз басқа дорожкамен кетіп баратырмыз. Ана момент қызықсыз болған үшін вырез жасаймын. Ай, сразу айтып қояйын, достар. Қызықсыз моменттер сразу вырезать етем. И Вот это поворот! Мына жақта төсек бар, болады деп. Не деп кеттім, достар? Қазір енді мына жаққа барайық. Не бар екен мына жақта? Игроктарды көр. А, міне. Біреуіміз құлап қалды даже. Мына жаққа барып ананы өлтірейік те төсегін де сындырайық, достар. Так. Керек шығар. Ол да бізге келе жатыр. Біз де үстіге шығып кетеміз оны. Нетпей. Шығып алдық. И болды, күте тұрайық, пока не істейді екен қарап тұрайық, достар. Мынау менің островым жаққа баратыр. И, достар, біз де түсейік, достар, лучше. Так, кеттік. Кеттік, кеттік тезірек. Аналар не істеп жатыр екен? И мынау читер қайттан келді. Өмір, өмір деген қиын зат. Өмір. Карусель, карусель, это радость моя деген өлеңді таппай қойдым, достар. Міне, достар, бізде уже екінші матч басталды. Жаңағы матчтан өте тупо құлағанымды көрдіңіздер, достар. Так, енді қайтадан 16 кирпич жинап, көршілерімізге тезірек барып, изично төсектерін сындырып, достар. Ары қарай жалғастырайық матчты. Так, 16 кирпич жиналды. И біз кирпич, ой, кирпич деппін ғой. И Гринвикс қайтадан лагать етіп жатыр, тура түсіріп жатқанда. Блин, достар. Сразу айтып қояйын, ол менің Wi-Fi-ім емес, достар, өйткені менде өте мощный интернет. Өзі Гринвикстің пингі қуып жатыр, достар. Проседать етіп жатыр өте қатты. И так. Все, достар. И мынау жаппаған да төсегін біз құла. О, достар, мынау скині таныс екен. Так, тезірек танысты өлтірейік. Неге ондай емес екен, бірақ. Ненрис против Таноса, достар. Кім жеңеді екен, Танос па или Ненрис па? Так, мына палкамен ұрып жатыр, білмеймін не үшін, откидывание оған зачем? Қолмен ұрған жақсырақ, достар. И мына білмеймін осы бой қаншама кететінін. Так. Ұра береміз тоқтамай, өлтіреміз, өлтіреміз деппін ғой, достар, өлтіру керек. И мына последний, я, достар, шынын айтыппын, өлтірдік, шынымен де ол менен 3-ақ сердечко алды деуге болады, достар. Білмеймін не үшін, білмеймін не үшін деппін ғой, өйткені ол палкамен нетті, достар, ал мен қолмен. Ал енді мен басқа көршіге тез-тез барайын енді. Так. Ай, блин, өте тупо құладым. Так. Енді доска алып, ускоренный мен үйді, ой, үйді деппін ғой, төсекті застраивать ету керек. Damn, Missy Mari got beats. Так, уже аз қалды, екі ақ, о, тағы біреу келді. И мына вообще түк жоқ, онда да спокойно, изично жеңіп кетеміз мынаны. И болды, достар. Өлтірдік. Мына жақта кішкене жетпей қалды. Так, болды, төсек неттік, нормально защищать еттік, достар. Өте көп дасқа, ой, дасқа деппін ғой, блин, дасқа, достар. Так, мынау қайтадан бізге ақырын спринт, ой, спринт деппін ғой, shiftмен келатыр. Мен көрмейді деп ойлайды. Так. Мынау басқа игрок па? Сол ма? А, иә, сол игрок қой, достар, шатасып кеттім. Так, өте күшті неттік, достар, защита жасадық. Мынада төсек жоқ екен. Так, мына бізге қайттан келатыр. И біз мына жаққа паутина қойып алып, мына жақта опасно өйткені. Так, давай, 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 давай. Мына мен жеңетін сияқты, енді жеңбеймін ма? Қалай ойлайсыздар, достар? Прям қазір комментке жазыңыздар. Пол сердечкамен жеңіп кеттім, достар. Пол сердечко қалды маған. Офигеть. Йо, достар, мен қазір жеңілем, өз заттарын жоғалтам деп ойладым, бірақ олай емес, достар. Жеңіп кеттім оны. Так, мен жаққа қайттан келатыр, иә? Иә, дұрыс айттым. И мынау айналып жүр өзімен өз. Опа! Ай, ё-моё, өте тупо қалады мынау. Так, мына жақта чатта біреулер ұрсысып жатыр. Өте жаман сөздер жазып. Марк ПВП дейді. Так, міне, достар, келдік. И Гомер дегенді өлтіріп көрейік. Блин, мына жақта жабық екен, мен тупить етіп қалдым. А, достар, мынау читер сияқты, достар. Алыстан көрдіңіздер ме қалай алыстан ұрды? Мен жата түсінбей қалдым, мынау қалай ұрғаны. Так, біз қайттан восстановиться етіп алайық. Заттар алып алайық, достар. Так, керек заттар тезірек алайық та қайттан сол Гомер анау мынауға барайық, достар. Так. Эй, Гринвикс, қума. Қуғанша мен броню киіп алайын тогда. Так, кім бар екен? Ешкім жоқ, қарап тұр. О, достар, прикиньте, мен жеңіп кеттім просто так. Так, 10 секунд қалды. Все, достар, мен сіздермен қоштасамын. Басқа видеоларымды көріңіздер. Сау болыңыздар.